Қайырлы күн, Асыл Авто оқырмандары! Кезек сатылымда Mercedes-Benz W210 автокөлігі. Автокөлік 2000 жылғы, 3.2 қозғалтқышымен, артқы жетекті, дискілері 16-лық, капоттың астында 224 аттың күші бар. Автокөлік полный идеальный состояниеде, мотор, коробка, стойкілер полный, сыртқы виді полный идеальный состояниеде, келіп көрсеңіздер болады. Автокөліктің ендеше ішіне келетін болсақ, мультируль, 340 мың пробегте жүрілген, автомат коробка, стеклоподъемниктер орналасқан, құлақтарын реттеу батырмасы, магнитофон, климат контроль орналасқан, подогрев сиденья, обдув орналасқан, өздеріңіз көріп отырған тағы да басқаша функциялары бар екен. Кілтпен оталдыру системасы, шынтақ тірегіш, салондар барлығы тап таза, плавающий сиденье, память сиденье орналасқан екен, төбеде бізде люк орналасқан, полный ап ақ, ақ салонда, серебристый, керемет екен енді автокөлік Mercedes. Плавающий сиденье, рульді басқару батырмасы, память сиденье орналасқан, табалдырықта Mercedes Benz жазуымен автокөліктің.